Ой, конечно, конечно, вы что? Мына жер Шарипова көшесінің бойында орналасқан реалист дүкеніне азық-түлік алу үшін жиі келеді. Алайда ол дүкеннің алдында ойылмаған мұздан қинала өтеді. Қол үшін берер кісі көрінбейді. Тар жол тайғақ кешуден қарт тұрмақ тепсе темір үзетін жастардың өзі омақаса құлайды. Қызды құдай сақтады, мертікпей орнынан тұрды. Әйтсе де дүкен қожайындары қырағы қызметкерлердің көзіне ілінді. Маңайды мұздан аршып, тұз сеппеген үшін олар айыппұл арқалады. Көлемі 20 айлық есептік көрсеткіш. Я являюсь директором по развитию компании Герместрей. Бүгінгі рейдтің барысында Алмалы ауданында бірнеше заңды тұлғалар тексерілді. Оның ішінде Шарипов көшесінде орналасқан Реалист магазині және де РБК банкі. Бұл жерде орналасқан банктың машина қоятын қалтасы. Бұл қалтаның кімге тиесілі екені қазіргі күнде анықталмай отыр. Статистикаға сүйенсек, қаңтар айынан бері 300 заңды тұлғаға ескерту жасалған. Оның 120-сы пәтер иелері кооперативінің қожайындары. Оларға әкімшілік құқықтық айыппұл салынған. Нәтижесінде қазынаға 2 миллионнан астам қаржы түсті. Күнделікті экология инспекциясының қызметкерлерімен қадағалауда. Алматы қаласы бойынша жыл басынан бері 333 хаттама толтырылып, 3 миллион теңгеге айыппұл салынды. Тексеру жұмыстары Алмалы ауданында жалғасты. Мұнда мамандар РБК қаржы орталығына бас сұқты. Табиғат жанашырлары банк тұтынушыларына арналған автотұрақ заңсыз орнатылғанын дәлелдеді. Олардың айтуларынша, бұл жер жекеменшіктегі емес, мемлекеттік тұрақ. Алайда банк қызметкерлері тағылған айыпты мойындап, қажетті құжаттарға қол қоятындықтарына уәде берді. Я говорю о паспорте благоустройства. Простите, вы кто будете? У вас его не слетает. Я тоже сотрудник управления администрации. За что вы отвечаете? Бүгінгі рейтте азық-түлік мейрамхана және қаржы орталықтарының маңайы қадағалауға алынып, тазалық өрескелі бұзған заңды тұлғалар жауапқа тартылды. Самат Нұрланбекұлы, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.